Биыл серпін бағдарламасына 5 жыл. Осы уақыт аралығында еліміздің оңтүстік өңірлерінен жүздеген жас Павлодар облысына келіп, түрлі маман иелері атануға тырысып жатыр. Мемлекеттің қамқорлығын көрген жастардың барлығы еңбекпен қамтылды. Осы айда серпіндіктердің тағы бір легі жоғары оқу орындарын тәмамдады. Екі қолға бір күрек тауып, болашағын Ертіс өңірімен байланыстырғысы келген студенттермен әріптесім Ақмарал Есімханова кездесті. Бағдарлама қатысушылары 17 мамандық бойынша білім алып, жұмыспен қамтылуда. Павлодар өңіріне келген жастардың басым бөлігі Түркістан облысынан. Көбі осы жерде қалып, еңбек етуге дайын. Демек, бағдарлама көздеген мақсат орындалды. Павлодар мемлекеттік педагогикалық университеті серпін бағдарламасының алғашқы қатысушыларының бірі. Былтырғы жылы 134 студент дипломдарын қолдарына алған, ал биылғы жылы тағы 154 жас маман иесі атанбақ. Айта кетейік, қазіргі таңда бұл университетте бағдарлама шеңберінде 600-ден астам ұл-қыз білімдерін алуда. Олардың басым бөлігі Ертіс өңірінде тұрақтап қалуды көздейді. Балалар ерекше, себебі олар өте еңбекқор. Себебі оқуын оқи жүре, одан да бөлек өздеріне қажеттілігіне жарайтындай қосымша еңбектерін тауып, осы қалада сіңісіп өмір сүріп жатыр. Сонда еңбекқор жандардың бірі Дәурен Ергаш, болашақ инженер, көпбалалы отбасының үлкені. Ата-анасына ауыртпалық түсірмеу үшін жаз бойы напақа табуды көздейді. Павлодар өңіріне оқуға түскен себебім Түркістан облысында 3-ші мегаполис Қазақстан бойынша. Онда оқуға түсу қиын және тапшылық жұмыс көзі. Павлодар өңірінде жұмыс көзі көп, заводтар көп, үлкен жұмысқа тұру қиын емес, былайша айтқанда. Ал Павлодар мемлекеттік университетінде 550 серпіндік оқиды. Шымкенттік Адема Қаныбек бірнеше күннен кейін дипломдық жобасын қорғауға дайындалуда. Жұмысы да дайын тұр. 4 жыл бойы тәжірибе өткен құбыр жасау зауытында жұмысқа тұруға ниеттемін. Мен ол зауытта контролер. Бақылаушы шыққан өнімнің сапасына жауап беретін тексеріс жүргізеді. Олар үшін қолайлы жағдайлар жасалған, жатақханамен қамтылып, өзге де жеңілдіктер көп. Жатақханамыз осында міне 3 бала тұрамыз. Сәлем. Біздің жатақханамызда барлық жағдай жасалған. Міне біздің кішігірім неміз асханамыз, сумен бәрі қамтамасыз етілген осында. И жоғары этаждарда жатақханамызда асханамыз да бар. Оқу залдары және компьютерлік залдар бар. Біз серпін бағдарламасы бойынша осында жұмысқа да орналастық, алюминий зауытта жұмыс істеп жатырмыз. Ертең міне смена. Аймақтағы 3 жоғары оқу орны мен 6 колледж серпін бағдарламасының қатысушысы. Оның шеңберінде елімізде 15 мыңнан астам студент оқып жатыр. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.